Қалайсыздар, ең аманшылар мен подписчиктер? Сізбен әрқашан Матча, достар. Біздің елімізде, достар, Майнкрафттың 14 бөлімін жалғастыратын боламыз, достар. Сіздерге рахмет, алдыңғы бөлімге лайктар және комментарий жазып жатқандарыңызға, достар, сіздерге үлкен үлкен рахмет. Және, достар, сіздерге подписаться етіп, яғни каналға тіркеліп жатқандарыңызға, достар, сізге үлкен үлкен рахмет айтамын. Достар, мен сіздерге үлкен үлкен рахмет. Яғни, достар, мен осы каналым уже 600 подписчик жиналыпты, достар. Яғни сіздерге үлкен үлкен рахмет. Яғни менің каналым енді 600 емес, қазір мен 610 болған сияқты, егер қателеспесем. Сіздерге сол үшін, достар, үлкен үлкен рахметімді айтамын. Достар, сіздерге үлкен үлкен рахмет, достар. Және, достар, біз бүгінгі видеомызда, сериямызды, яғни не істейді деп ойласаңыздар, яғни біз бүгінгі видеомызда андай эндер драконды өлтіретін боламыз, яғни эндер мирға баратын боламыз, яғни бірдеңе края дейді ғой, білмеймін, достар, новый версиялар қалай аталатынын білмедім. Әйтеуір ескі версияларды, қателеспесем, сол эндер дракон дей ме, қалай еді, или эндер мир дей ме, әйтеуір, достар, сондай бірдеңеге баратын боламыз, достар, бүгінгі сериямызда. Және де, достар, біз бұйырса осы, яғни осы сезонымызды 15 бөлімнен бітіретін боламыз, достар. Яғни, достар, уже 15 серияда, яғни эндер драконды өлтіретін боламыз, достар. Және, достар, ол 15 серия егер үлгеріп жатсам, яғни шама келгенше, достар, мен ол серияны осы аптада бітіруге тырысатын боламын. Яғни, достар, осы аптада, яғни осы сезонымыз бітеді және де новый сезонымыз басталады. Достар, сіздерге, достар, мен сіздерге алдыңғы видеоларда айтқан секілді, мен сіздерге, яғни сіздер маған көмектесіңіздерші деп, достар, бұйыртса, осы сіздерге сұрайтыным, достар, 15 серияда сонда, достар, сіздерге айтатын боламын, яғни не қандай көмек сұрайтынымды. Яғни сіздерден, достар, бірдеңе сұраймын, достар, соны сіздер үлкен үлкен көмектеріңіз керек, именно сіздердің көмектеріңіз керек. Или, достар, сіздер, сіздердің достарыңыз бар ма или класстастарыңыз бар ма, яғни Майнкрафт ойнап или Майнкрафттың видеоларын қарап, үзбей қарайтын, достар, солардың бәріне де, яғни не жіберіңіздер. Яғни бұл, яғни менің бұл видеома, яғни, достар, барымша комментарий жазып кетіңіздер. Достар, комментарий жазып кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер, иә, достар. Оны 15 серияда бұйыртса не екенін, достар, білетін боларсыздар. Достар, мен ол жалпы мен білмей тұрмын, жалпы мен оны любойын таңдай салуыма болатын еді, бірақ, достар, бірақ именно сіздердің көмектеріңіз керек, достар. Және, достар, біз көп сөйлеп андай не істемей ақ қояйық, достар, өзіміздің ісімізге көшейік. Яғни осы сериямызды эндер, иә, эндер порталды іздейтін боламыз. Йо, кәдімгі бір жағынан кәдімгі мына жақтарда қойлар толып кеткен. Кәдімгі мынаның бәрін ах өлтіреміз енді ема. А, мә, ё, ана жақта балдар жүр, балдарын өлтірмей секілді, егер қателеспесем. Және, достар, және, достар, бір жағынан мен жол бойы, достар, мен оның бәрін сіздерге көрсетпейтін боламын, достар, енді білетін боларсыз. Енді жол бойы бір жағынан ол қаншалықты алыс болатынынан, қаншалықты алыс болатын, достар, мен оны мен де білмеймін. Енді ол, достар, өте алыста болуы мүмкін, достар. Енді барғым келгенше, достар, оның бәріне осындай бірнеше тамақтар алып, яғни лодкаларды істеп алу керек, достар. Лодка неге десеңдер, яғни ол, мысалы, мұздың ар жағына болатын болса, яғни, достар, білетін болса, яғни лодка, яғни қайық мұзда өте қатты зырғанайды. Сол себепті, достар, бізге қайықтарымызды да алып кету керек өзімізбен бірге. Енді қазір, достар, оған дейін біз мына нелерімізді, яғни жануарларымызды ма, қалай айтатын еді, иә, осыларымызды сойып алайық, иә. Былай мына жақтан нешеу қалды қазір? Біреу, екеу, в общем, мына үшеуін не істеу керек секілді, иә. Енді мына шошқаларымыз қалды, шошқаларымыз қалды. Ой, мә, мә, үй, жап, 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 жап. Е, мына ана сұмырай кәдімгі шығып үлгеріп отыр. А, шығып үлгермес, яғни шыққан, прям шығайын деп жанын беріп отыр осы сұмырай. Қазір, достар, мен мынаның бәрін өлтіріп алайын, сосын барып не, яғни не істеу, яғни іздестіруімізге көшеміз, достар, иә. Яғни айтқым келгені, нешеу болды мына жақта? Мына біреу, екеу, иә, екеу болған секілді. Енді мынаны есімде аламын. Болды, достар, енді бізде бірнеше тамақтарымыз бар, яғни 21 қойдың еті бар. Және а, мына жақта уже стейктер тұр, иә, 14 стейгіміз бар. Мынаны салайық және мында қойдың тамағын салайық. Сосын және де мында мындай, білмеймін, шошқаның етін саламыз. Яғни айтқым келгені, иә, мен мынаның бәрін бүйтіп біріне қоса саламыз. Және де мына жаққа да, а, мә, как а, иә, мен түркім, иә. Енді мен мына уже мына тамақтарым кішкене дайын болсын, достар. Именно, достар, бұл серия кішкене Қызықты болады деген ойдамын, достар. Неге десеңіздер, яғни мен осы серияда андай эндер андай нені табу үшін, яғни портал табу үшін, білетін боларсыздар, достар, ол андай простой жерлерде кездеспейді, яғни ол дейтін андай жерлерде тұрады. А мә бір яғни андай жерлерде тұрады, андай түрме сияқты ма, достар, мен білмеймін. Мен жалпы ананы қалай аталатынын жалпы өзім де білмеймін. Ана түрме сияқты ма, әйтеуір сондай бірдеңеде тұрады, яғни білмеймін оның атын, яғни деп ғой, даже оның атын да білмеймін, достар. Комментарий жазып кетіңдер, егер де білсеңіздер, егер де сіздер. Мына жақтан мен уже алмаз мә железный не жасап қойғанмын, яғни мечті. Бір жағынан анау да сынайын деп тұр. Және де мына а, жоқ, маған меч не үшін керек? А, иә, жол бойы бара жатқанда, иә, зомбиларды өлтіріп және садақшыларды өлтіру керек. Сол себепті енді біз мыналарымызды қараймыз. Жетеу болыпты. Мынау қанша? 21, өте жақсы. Енді мынау жеткілікті деген ойдамын. Кәдімгі мынау бітіріп кетсін, сегізі болды дейді, достар. Енді мынау жеткілікті деген ойдамын. А мә, айтпақшы, менде броня жоқ екен ғой, ё, достар. Иә, мына броняларым қайда десеңіздер, достар, білетін боларсыздар, яғни бронялар енді андай садақшылар атқанда, сол эндерменмен төбелеске андай төбелескенде андай не, сіздердің мына броняларыңыз қорғаннан типа сынады, сөйтеді дегенді білетін боларсыздар оның бәрін, достар. Және де бізге бірнеше железаларымыз керек, яғни осы броняларымызды істеуге өзімізге. Мындай мына жақтан железо аламыз. Және де, ой, қайда кетті? Иә, міне, мына верстакты аламыз да, өзімізге, яғни экипировка, яғни броняларымызды істейтін боламыз. Ең бірінші мына денемізге, сосын барып бұтымызға, сосын барып аяқ киім, сосын шлем, бас киіміміз, иә, және болды. Енді мынаның бәрін ауыстырамыз. Міне, более защищенный дейді ғой, қалай айтады, иә, в общем, қорғанылған, иә. Енді, достар, енді мынаның бәрін анда орын орнына қоймай ақ қояйын. Енді мынаның бәрін типа қазір дұрыстап алатын боламын, яғни қазір мен керекті заттарды қойып және керек емес заттарды лақтырып кетейін, себебі міне, менде өте бірнеше керек емес заттар толып кетті. Мысалы, мына жұмыртқа не үшін керек? Железо, а, мысалы, садақ маған керек сияқты ғой да, бірақ, достар, и жақсы, керек емес сияқты садақ. Жалпы менде мечтерім бар. Және мынау не үшін керек? Факел тұра берсін. Мынау дән не үшін керек? Мына тамақ, мынау керек емес. Және де мындай өзімізге керек тамақтарымызды аламыз. Және де бірнеше, яғни блоктарымыз керек, яғни, а, иә, мен блоктарым, андай булыжниктарым бар ғой, иә, бірнешеу. Қазір, достар, жақсы, достар, онда мен көп әңгімеге созбай ақ қояйын бұл видеоны. Қазір, достар, уже мына жақта уже мен тамақтарым істеп болған болар. Қазір, достар, мына видео кішкене, достар, егер де сіздерге ұзақтау болып кетіп жатыруы да мүмкін, достар. Егер де сіздерге қатты ұзақ болып кетіп жатса, достар, сіздерден кешірім сұраймын, егер де бұл видео слишком қатты ұзақ болып кетіп жатса. Және, достар, міне, око эндера, а, око края, қалай еді, қалай айтатын еді, око края, ой, қайда? А, иә, міне, око края дей ма, қалай айтатын, қалай айтылатын еді, иә? Иә, око края деп айтылады екен. Осының, достар, 11-ін істейтін боламыз, иә, достар. Және де білетін боларсыздар, бұл око края андай бұл және де не істеп кетеді. А, және, достар, мен андай немді алып кетейін, яғни кроватьты алып кетейін. Неге десеңдер, достар, мысалы, түнде жол бойы келе жатқанда, мысалы, түні бойы жүргенше, яғни андай зомбилар, сондайлар шығып қалғанда, мысалы, күн атып кеткен жақсы деймін, достар. Енді білетін боларсыздар, ана око край лақтырғанда, достар, бізге, міне, қараңыздар, бақтың көрсетіп жіберді. Және, достар, бұл лақтырған кезде ол бүйтіп жарылып кетуі мүмкін, бүйтіп андай лопнется деп айтады ғой, яғни бүйтіп ұшып тұрады и жарылып кетеді. Қазір, достар, міне, қараңыздар, достар, енді лақтыратын боламыз, достар. Оны қай жаққа мені апаратын, яғни қай жаққа бағыт көрсететінін көреміз, достар. Кішкене мына жаққа қарашайық және де лақтырамыз. Қай жақта? Е, мынау орман жақта ғой, е, достар. Енді, достар, сіздерге, достар, мен, яғни, жол бойы бұның бәрін көрсетпейтін боламын, яғни, достар, бұл видео паузада тұратын болады. Неге десеңіздер, достар, білетін боларсыздар, енді ол бірнеше алыс жаққа қарай кетіп қалуы мүмкін, достар. Сол себептен мындай ағаштар, мен дым ағаш жоқ қой қазір. Күт, а, мынау да екен. А, бәсе, ема, жина ағаштардың бәрі қайда десем. Және осындай бірнешеулерін алып аламыз. Және, достар, міне, біз өзіміздің жолымызға, яғни ісімізге кеттік, іс сапармен, достар. Оған дейін, достар, видеода тұрады мә, видео деп, достар, кешірім, паузада тұратын болады, достар. Қазір құдай күте тұрыңыздар. Мен, яғни, ема, мынаны істеуге болады екен бір жағынан, достар. Ана лодканы істеп кетейін. А, ол үшін лопата керек екен ғой. Қазір Былай істейміз және де, міне, достар, міне, жарайды. Онда біз, достар, видео, достар, паузада тұратын болады, достар. Себебі не екенін білетін боларсыздар. Жол бойы ұзақ үндемей қалу, үндемей қаламын, сол себептен бағытын, достар, қайтадан қарап жіберейін. Иә, достар, осы жаққа қарай екен. Түсші, түсші, жарылып кетпеші. Ух, е, достар, просто білетін боларсыздар, мынау жарылып кетуі де мүмкін ол жағынан, достар, сіздер мені жақсы білетін боларсыздар, достар. Оны паузада тұратын болады, достар. Міне, достар, ема, достар, мен өте керемет жерден, достар, өте керемет жерден таптым, достар. Бірақ, достар, мынаны қараңыздар, мына жақтан, достар, яғни ауылымыз бар, яғни мына жақта жительдер толып жүр кәдімгі. Яғни, достар, яғни, достар, мен қысқы биомда емес, яғни мен, достар, жазғы биомда кетіп қалдым, достар. Енді оны, ол қай жерден шығатын, достар, оны енді мен шешпеймін. Достар, мынаны қараңыздар, мына жақта жительдер бар, големдар бар, достар, мына жақта, яғни қорғайтын адамдар бар, достар. Өте керемет жер, достар. Және де қараңыздар, достар, және де бір жақсы, достар, яғни эндер портал туп тура осы жерде яғни орналасқан. Яғни, міне, яғни, достар, туп тура осының астынан, достар. Сенбесеңіздер, міне, қара, көрсетейін, достар. Мен айтарлықтай ұзақ жүрген жоқпын, достар. Мынаны қараңыздар, мына, достар, лақтырамын оконы. Қараңыздар, міне, көрдіңіздер, достар, мынау жердің астына кіріп кетті, достар. Ема, достар, мен өте керемет жерден, яғни, шыққан шығармын. Мына енді, достар, мынау жоқ болып кеткен жоқ, яғни міне, мынаның астында жатыру керек. Мына жақта бір житель. Ема, өлесің ғой. А, ема, йо, жақсы, ештеңе емес, достар. Бізге бастысы ол емес, достар, ең керегі, яғни, достар, мына қараңыздар, ол туп тура, достар, осының астында, яғни, орналасқан, достар. Бұйыртса, достар, біз осы серімсені барып қарайтын боламыз. Яғни бізде лопата жоқ еді, енді бізде лопата жоқ, ештеңе етпес. Енді верстак істемесе, достар, енді жердің астына қарай қазатын боламыз. Яғни қазір қайда кетті мен верстагым? Ема, достар, өте керемет жер секілді, достар. Яғни кәдімгі туп тура мына ауылымыздың кәдімгі дәл қасында, достар. Өте керемет деген ойдамын. Яғни білемін, достар, өз басы волгумер. А, мына, достар, иә, яғни мен етім өліп қалған секілді. Е, жақсы, ештеңе етпес. Да, достар, мына тексеріске қайтадан істеп көрейін. Жақсы, достар, онда мына жаққа қойып істеп көрейін. Оп, достар, ана туп тура, достар, жердің астында, яғни біздің туп тура тұрған жерімізде. Енді, достар, біз жердің астына дейін қазатын боламыз, достар. Енді сіздер ол жерді көрмейтін боларсыздар. Неге десеңіздер, достар, ол кішкене ұзақтау болып кетіп жатыруы мүмкін, достар. Ема, өте керемет жер, достар. Ема, достар, өте қатты қуанып тұрмын. Неге десеңіздер, достар, бұл, білмеймін енді, ол барлықтарында да болған болар. Яғни, білмеймін, өз басым, достар, мен эндер драконды, шын айтамын, достар, шынымды айтамын, достар, мен эндер драконда ешқашан выживаниядан, тем более, достар, выживание емес, сіздермен бірге, достар, ең бірінші рет Майнкрафтта бітірейін деп тұрмын, достар. Шын айтамын, білемін, сіздер сенесіздер ма, сенбейсіздер ме, достар, сенетін болар деген ойдамын, достар. Неге десеңіздер, достар, мен бұл өмірімде Майнкрафтты, яғни, кәдімгі өз қолыммен, кәдімгі выживаниямен, кәдімгі, достар, сіздермен бірге, яғни, бірінші рет бітірейін деп тұрмын, достар. Енді, достар, достар, енді мен мына қазып отырмын, достар. Енді сіздер мына, достар, мен өте қатты қуаныштымын. Кешірім өтінемін, егер мен қатты айтып отырсам, достар. Мен өте қатты кәдімгі шок болып тұрмын деген, достар. Өмірімде бірінші рет, яғни, бұл Майнкрафтта, ой, кешірім өтінемін, яғни өмірімде бірінші рет бұл Майнкрафтта кәдімгі выживанияда бітіріп тұрмын, достар. Білмеймін, ол сіздерге, сіздер кәдімгі күн сайын өте бірнеше рет бітірген болады. А, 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 ай, ай, у, ема, мына, ема, достар, өте жақсы. А, мына жақта бір жағынан не бар секілді қазір. Мә, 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 тұр, тұр, кет, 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 кет. Опа, достар, мына жақта бір жағынан не тоғын шақты, яғни мындай зомбилардың спаун, достар. Ема, достар, мына өте керемет жердемін, достар. Жақсы, достар, мына зомбилардың несіне бармай ақ қойыңыздар. Біздің видеоның мақсаты ода емес, достар. Біз, яғни, выживанияны бітіретін боламыз, яғни осы сериямызда, достар. Мына осы сериямызда, яғни, достар, осы сезонымызда, бұйырса, достар, бітіретін боламыз. Мен, достар, бір жағынан мынау опасно, бір жағынан, достар, мен тіп тіке астына қазып жатқан. Яғни бұны мындай бүйтіп екі ортасынан тұрып қазу керек дейді ғой, яғни білетін боларсыздар. Яғни андай лава шығып қалса, лаваға, мысалы, түсіп кетті бә, жаман болып кетіп жүр. Сол себепті, достар, міне, таптым. Ема, мынаны қараңыздар, достар, шын айтамын. Ё-моё, мынаны қараңыздар. Е, ё-моё, мынаны қараңыздар. Е, е, а, а, ё-ма, ема, мынаны қараңыздар. Бұл, достар, өте, егер біртүрлі дауыстар шығып кетіп жатса, достар, мен кәдімгі, достар, мен өте қатты шок болып тұрмын, достар. Мынаны қараңыздар, мына жақсы тупик. Міне, енді мынаның баратын жері қайда, жалғасы қайда? Енді мына жалғастары, жалғасы қайда? Ема, достар, мына өте керемет жер секілді. Достар, шын айтамын, мынауың кәдімгі, достар, мынау кәдімгі шок деймін, шок. Ема, и ары қарай қайда барамын мен? Мына жақ не болмаса, яғни мына жақ тупик болса, достар, жақсы, онда біз мына төмен қарай қайтадан қаза беретін боламыз. Ема, достар, шын айтамын, шок, кім, шок. Міне, мына қараңыздар. Ема, ой, мына асты ғой. Қайда кетті анау? Ема, шыға қойшы. Қайда, жердің астында ма, не, или жоғарыда ма? А, мен жоғарыда ұмытып кеттім ба, не? Аха, ема, мен ана, ема, бір оконы жоғалтып алдым. Ё-моё, жақсы, ештеңе емес, достар, маңыздылығы ол емес. Ема, достар, қазір, достар, андай видео кішкене ұзақ болып кетіп жатуы мүмкін. Достар, қазір мен андай не, портал тауып алған соң, достар, сіздерге оралатын боламын. Достар, міне, достар, мен сіздер болса андай ойлап отқан боларсыздар, мына жарым неге андай тату, андай айқайлап не істеп отыр деп. Достар, түсініңіздер, сіздер кім, білмеймін, сіздер түсінетін де боларсыздар. Неге десеңіздер, достар, мен бұл Майнкрафтты ең бірінші рет бітірейін деп тұрмын, достар. Сол себептен, достар, енді мына айналада мына тесіктерге мән бермей ақ қойыңыздар. Мына мен мына жердің астына дейін қазып, мына жақты қазып, бәрін жүрсем, достар, оказывается, мына жақта екен. Мысалы, мына жақта мен просто қаза салдым, достар, ол мына жақта тұр екен. Достар, және мына тапқан бойда мен резко жалғастырайын деген ойда болдым. Және де, ема, достар, міне, мен бана айтқандай, достар, бұл андай түрмеге ұқсас, типа андай не, яғни андай не, қалай айтсам екен, мынау типа түрме ма, сондай бір. А, иә, мына қара, мына жақта сундук, не бар? Алма, опа, железная кирка. Достар, тем более керек болып тұр железная кирка. Достар, просто каменный кирка мен, каменный кирка кішкене жайлау қазады, сол себептен кішкене железный ма, бірдеңе керек болып тұр. Мына қараңыздар, ема, достар, кәм мынаның іші кәм кәм, е, мына іші кәм лабиринт қой, қайда барсаң мына. Ема, мына жақта зомбилар тұр екен. Кәм бұны кәм спокойно өлтіріп тастаймыз. Мына жақта ештеңе жоқ секілді ғой да. А, жоқ, мына жақта су. И мына жақта, ема, зомбилар. А, достар, мен мынаның бәріне факел қойып шығуым керек секілді. Неге десеңіз, достар, зомбилар түнге қарай шығады, яғни қараңғы жерлерде шығады, сол себептен. На, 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 ей, кетші, кетші, кетші. Ё-моё, достар, шын айтып, сіздер ойлап отқаныңыз, мына жарым неге бақырып отыр деп. Достар, білмеймін, біртүрлі естіреді. Шын айтамын да, достар, мен бұл Майнкрафтты кәдімгі бірінші рет бітірейін деп тұрмын. Мынау библиотека, а, мынау библиотека болу керек, егер де қателеспесем, мынаның үстінде. Достар, ой, кешірім өтінемін, достар, мына FPS кішкене бана төмендеп кеткен секілді, қателеспесем. Ема, мынаны қараңыздар, ё-моё, өмірімде бірінші рет Майнкрафтты кәдімгі выживаниядан бітіріп жатырмын. Е, мә, мына артында жүрген бәсе, ана жақта оқып көрген сияқтымын, кім кетіп отыр деп ойласам. Ой, достар, кешірім өтінемін. Мына жақта, ема, достар, өте керемет. Достар, енді ана библиотеканың үстіне мініп қарайық. Енді көп андай әңгімемізді созбай ақ қояйын. Және, достар, мына эндер, мына око эндер дегенге мән. Сундук, ема, не бар? Ой, мынаның үстінде угольдар бар екен да, бірақ маған жалпы тамақтан бәрі жеткілікті, керек емес секілді. Достар, бізге андай не табу алу, ой, портал табу алуымыз керек, иә. Ема, мына жақта мынау шыға берді. Мына астында не, несі бар ма сонда, қалай, не бәле? Ой, мына жақта паук тұр ғой. Мына тағы бар ма? Тағы, тағы. Ема, достар, мына жаққа, ё, мына қараңыздар, не мынау? Ана уже, достар, мынау уже ары қарай шахта кетіп қалатын секілді, егер де қателеспесем. Мынау, и мына жақта паук мына жақта. На, и мә, меч шығармаппын ғой. Қайда, қайда? На, на. Ой, білмеймін қалай өлтіре, әйтеуір өлтірдік, нормально. Мынаның іші, достар, кәдімгі, шын айтып, достар, мынаның іші кәдімгі түрме де мынау. Достар, егер мынау қателеспесем, достар, мынау түрме болу керек. Достар, неге десеңіздер, мына іші просто түрмеге ұқсайды, сол себептен. Жақсы, онда көп андай түрме деп айта бермей ақ қояйық. Мына жақта, достар, мынаның бәрін, мына жақта, ема, зомбилар бәрі, ема, мынандайлар шығарды ғой. Қазір мына жақта уже 90-ға келген болды да, мына қоямыз. Сосын мынаның бәрін бүйтіп өлтіреміз, мына өрмекшілерді. На, на, на. Мына не бар? Ештеңе. Ема, нем қайда? Мен ана, қалай айтсам екен, о, ана эндер ме қылады, в общем, эндер драконның мирына баратын типа портал керек, иә. Ой, достар, сіздерден кешірім сұраймын, егер ана видео тоқтап қалып жатқан. Достар, енді бірнеше себептер болып қалып тұр, достар, бірдеңе, сол себептен, достар, кешірім өтінемін, егер ол сіздерге егер де мешать етіп жатса. Мына жақта не бар? Мына жақта ештеңе жоқ. Мынау тек просто төменге қарай не істейтін жер екен. Ой, достар, кешірім мұрын білемін, қазір, дәл қазір білмеймін, че то бірдеңе болып қалып тұр. Жақсы, достар, кешірім өтінемін, егер де сіздерден ол мешать етіп жатса. Ема, мына жақта кім қазір? Ё, кім мына жаққа? Мен бармаған жоқпын ғой да. Ема, достар, ана нені әлі таба алмай жүрмін ғой. А, мешать, сен де шығасың ғой. Мына қайда? Ё, анау қайда кетті? Мынаның іші кім әлі жүр? Кім туннель деймін, достар, мынаның іші. Ё-моё, достар, мына жақта, егер мына жаққа, достар, балдармен келетін болсам, егер ана достармен ана ойнап келгенде, достар, мен уже мынаны резко тауып алып жаттырар едік. Неге десеңіз, достар, біз яғни шашылып, тез тез тауып алуымызға болар еді, бірақ өкінішке орай болмай қалып тұр, иә. Мына факелді да алып кетейін деген. Достар, мына жаққа просто маған факел жетпей жатыр. Эх, достар, и жақсы, достар, онда мен кішкене видео пауза тұра тұрсын. Және, достар, мен нені тауып алған соң мына библиотека ғой да, иә, достар, болған соң қайтадан оралатын боламын. Міне, достар, біз өзімізге керекті затты таптық. Міне, достар, ема, достар, мен шын айтамын, достар, мен тек қана ана үстіне, иә, мен білетін бар да, андай нелерде, андай өздерінің, андай кейбір кезде өздерінің андай околар тұратын болды, яғни көздері. Достар, мен оған әлі мініп қараған жоқпын, достар. Қазір мә, мына жақта чешуй дей ма, қалай айтады мыналар, әйтеуір солар шығып кетті. Қазір, достар, мыналар тоқтап тұрса, қазір, достар, қарайтын боламыз. Мына кел, мына, ема, мыналар толып кетті ғой. Ема, қазір мынаудан өліп қалсам, ема, достар, позор дейсің да. Қазір, достар, мен мына жаққа қарай кішкене мына сындырып тастау керек. Сынсын. А, иә, мынамен сынады екен ғой мына. Ух, давай. Ема, көбісіне көздері болшы, көбісіне. А, достар, мен үшеуін көріп тұрмын. Ух, өте жақсы. Соны, достар, бізге нешеу керек? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз. Ема, тоғыз керек па, не тату, а? Ё-моё, достар, достар, мына серия, достар, сіздерге қызық болған деген ойдамын. Достар, неге десеңіз, достар, мына эндер нені таптық, яғни, ема, эндер портал таптық, иә. Ё-моё, достар, кешірім өтінемін, р деп ұзақ айтып қалсам, егер мешать етіп жатса. Е, мына, достар, шын, достар, мынау менің кәдімгі бірінші эмоциям туған. Неге десеңіздер, достар, мен бұл кәдімгі айтқанымдай, ема, бірінші рет бітірейін деп тұрмын, достар. Ё-моё, а, Майнкрафт, Майнкрафт, ема, өте жақсы, өте, өте жақсы. Ема, достар, енді көп сөйлемей, енді мына нелерімізді қойып тастайық, мына көздерімізді. Мына жаққа қарай қазір мынаны бүйтіп, бүйтіп қоямыз. Бац, бац, кәдімгі түтіндер шығып, әдемі қояды. Сосын қай жаққа қойдық? Мына жағына қойып жіберейік. Бац, а, жоқ, мына. Бац. Ема, достар, енді бізге бесеу ғана табамын, достар. Енді бұйыртса, мына эндерлерді өлтіріп, кәдімгі көздерін жинап, мындай око эндер істеп, достар, бұйыртса, 15-ші серия сіздерге қайтадан келетін боламын. Ема, достар, кәдімгі өте керемет деймін, достар. Кәдімгі мынау, ема, мынаған наконец, достар, қол жеткіздім. Йо, достар, өте жақсы болды деген ойдамын, достар. Енді, достар, осы үшін обязательно, достар, лайк, кәдімгі 100% лайк деген ойдамын, достар. Неге десеңіздер, достар, мынау, достар, енді мынау лайкқа тұратындар. Енді мынаның бәрін іздеп табу, бүйтіп іздену, достар, ол кішкене, оның өзі де кішкене еңбектеу. Достар, өтінемін сіздерден, достар, обязательно, достар, лайктарыңызды басып кетіңіздерші, өтемін. Және, достар, каналға подписаться етуді ұмытып кетпеңіздер, достар. Яғни, жарайды, достар, онда біз видеомызды аяқтайық, достар. Достар, біз онда бүгінгі видеомызды аяқтаймыз, достар. Кім мынау, кім бірінші эмоция, кім мына нені, эндер порталды выживанияда бірінші рет тауып тұрмын. Ема, неше рет қақылдадың дейсің да. Ема, комментарийға сондайлар толып кететін бар, достар, бір түсінесіздер ме? Кім мынау, достар, бірінші эмоция. Жақсы, достар, онда біз көп сөйлемей, кім көп не істейміз, достар, бұл сериямызды аяқтайық та, енді 15 сериямызда, достар, қайтадан келетін боламын сіздерге, яғни эндер драконды өлтіретін боламыз. Жақсы, достар, онда біздің видеомызды аяқтаймыз. Достар, сізбен бірге болған мен әрқашан Матя. Достар, бәріңізді қош сау болыңыздар, адиос.